Ел тыныштығын сақтауда, қала тұрғындарының қорғауда, қалқысыз қызмет жасайтын құқық орган қызметкерлерінің еңбектері орасан. Жаңа жыл мерекесіне орай басшылықтың ұйымдастыруымен құқық орган саласында қызмет атқаратын тәртіп сақшыларының балаларына арналған жаңа жылдық кеш өтті. Жиынға келген балақайлар шыршаны айнала жаңа жыл әнімен мерекені бастады. Барлығы қоса аяз ата мен ақшақарды шақырып мерекеге сән қосты. Балақайларға қуаныштылаған кештің басты кейіпкерлері аяз ата мен ақшақар әр баланың дайындаған өнерін тамашалап қошемет көрсетті. Құқық орган басшылығы балақайларды мерекемен құттықтап бүгінгі күннен қызықты естеліктер жинап жаңа жылды қуанышпен қарсы алу керектігін атап өтті. Түркістан қалалық ішкі істер басқармасы басшылығымен ішкі істер органы қатарында қызмет атқарып қызмет бабында қайтыс болған қызметкерлер және отбасы жағдайы төмен және ішкі істер басқарма қызметкерлерінің балдарымен ұйымдастырылған мерекелік шара, яғни шырша өткізілуде. 2017 жыл жаңа жыл әр отбасыға табыс береке келсін. Елбасымыз, халқымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Барынша әсемделіп безендірілген шыршаға сән қосып тұрған балалардың мерекелік киімдері кештің ажарын ашып ертегі әлеміне енгендей боласың. Жаңа жылдық кешке арналған әсем әуендер мен мың бұралған билер балаларға көтеріңкі көңіл-күй сыйлады. Біздің бүгінгі жаңа жылдық кештік қонақтары қайда? Ай, бәрекетті мінекей, не деген әдемі балалар, не деген әдемі киімдер, жаңа жылдарың құтты болсын балалар. Ал енді бүгінгі сендерге деп әдейі алып күйге менің қарша қыздарым. Мерекелік кештің басты кейіпкерлері аяз ата мен ақшақар балалардың әрқайсының жаңа жылға деген әндерін тыңдап сыйлықтар үлестірді. Жаңа жыл әлемдегі қуанышқа толы ең ғажайып мерекелердің бірі. Жаңа жыл сиқырлы әрі қайталанбас таңғажайып мереке. Бәріміз келе жатқан жаңа жылдан жарқын ертегі, жаңа бақыт күтеміз. Жан Әлімбаева, Әбәкен Арбайұлы, Тұран, Түркістан.